Сахнада Аллаға шүкіршілік қойылымымен өнер қырандары. Так, все, болды, жетер. Жоқ енді. Болды. Маған ешкім реніш жоқ шығар, дұрыс па, тренер? Жоқ енді, саған ешкім өкпелемейді ғой. Сен енді сәл сабырға келші, ақылға салшы. Сабыр, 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 ақылға сал. Салдым ақылға. Болды, кетемін мен. Шаршадым, адам құсап өзім өмір сүргім келеді, тренер. Жоқ енді, қазір де жаман емессің ғой. Аллаға шүкір, бала шағаң аман есен, денсаулығың сау. Мына жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші, командамен әлі талай белестерді бағындырамыз, Құдай қаласа. Енді рас, мына біздің командада сенің орның ерекше. Абыройлысың, еңбекқорлығың өз алдына дегендей. Абыройлысың. Құр абыройдың не керегі бар? Ақша қылып қолға ұстамағаннан кейін. Беретіндерің айына әлі күнге дейін 3-ақ мың доллар. Былай тартсаң, былай жетпейді, былай тартсаң, былай жетпейді. Мен де ел құсап шетелге барып демалғым келеді. Маған жараспай ма демалған? Мен де ел құсап әйеліме жыл сайын жаңа машина бергім келеді. Мен де ел құсап балдарымды шетелге, Лондонда оқытқым келеді. Мен үйге барған кезде алдымнан кішкентай балам шығады да, папа, мен ана Рүстем ағаның баласы сияқты шетелде оқығым келеді деген кезде кіре жерге тесік таппай қаламын. Елдің қамын ойла, елдің қамын ойла. Сол ел мен ойлап жатыр ма? Жоқ, енді мына қазіргі заманда кез келген біреуді әйтеуір тұтып қалсаң, басында бір шешілмеген бір проблемасы бар ғой. Я, проблемасы дәл менікіндей емес шығар сол. Ақ тер, көк тер болып күніне еңбек етеміз. Қолымызға ұстап, ақша қылып ұстамағаннан кейін құр еңбектің не керегі бар? Енді дұрыс қой, бірақ енді мына кезінде ата-бабаларымыз сан қилы кезеңді бастан өткізсе де, тар жол тайғақ кешуде қаншама қиындықты бастан кешіріп, қыршындарымыз, жастарымыз қыршыннан қиылып жатса да, бір үзім нанға зар болып отырған күннің өзінде де Құдайдан үміт үзген жоқ қой. Соған шүкіршілік етті. Міне соның арқасында осы тәуелсіздікке қол жеткіздік. Енді мына біз де тура сол ата-бабаларымыз сияқты осы барымызға шүкіршілік ететін болсақ, келер ұрпаққа бір өнегелі өмір қалыптастырамыз. Енді оны Енді ол ата-баба, Алла тағала, ол баяғының әңгімесі. Қазір сенің қолыңда айфон, астыңда джип, басыңда баспана коттеджің болмаса, сені ешкім адам көрмейді. Дұрыс қой оның жары. Мына баяғыда бір әкемнің айтқан әңгімесі есіме түсіп тұр. Бірде Жәбірейіл періште пайғамбарымызға келіп, я пайғамбар, сұлтан пайғамбарлықты қалайсың ба, әлде құл пайғамбарлықты қалайсың ба дегенде, құл пайғамбарлықты қалаймын деген екен. Соған шүкіршілік етемін. Өйткені мына өмірде жинаған малың, дүниең, байлығың, ақшаң бәрі артта қалады. Тек өзіңмен бірге сол құлшылығың, амалың, шүкіршілігің ғана барады деген екен ана өмірге. Сөйтіп әкем айтушы еді баяғыда. Жоқ, түсінемін. Мен Аллаға сенбеймін деп жатқан жоқпын, Аллаға сенемін мен. Бірақ айтшы, ол жаққа кім барып келді? Ешкім барып келген жоқ қой ол жаққа, дұрыс па? Сондықтан да мен осы өмірімді дұрыстап сүргім келеді, тренер. Басқа айтар әңгімем жоқ саған. Халқымыз қарғыстың ең жаманы өзің білме, білгеннің тілін алма деп бекер айтпаған. Бірақ мен саған қарғыс тілемеймін. Енді кішкентайдан бірге өскен достарыңды тастап кетіп бара жатсың, тек соған қынжылам. Бірақ есіңде сақта, дүние ешқашан да жолдас болмайды. Қайда жүрсең де аман бол. Да, жігіттер, уақыттарың болды сендер. Залды босатамыз. Командасыңдар, доссыңдар дейді ғой. Дос емес олар маған. Дос болса мен сияқты ойнау керек баскетболды. Дос. Әділ сенікі мүлдем дұрыс болмады бар ғой, Әділ негізі бар ғой. Жа, ана жерде допты енді лақтырдым ғой саған. Бересің болды ғой енді сол жерде. Мен дұрыс ойнап жатырмын ғой. Өй, Сәбит қой, допты дұрыс берген жоқ маған. Жоқ, мен дұрыс ойнадым, бірақ шын айтайын, ана жоқ доптардың желі жоқ па бір нәрсе? Доптың желі жоқ деген қалай кетті? Жоқ, допта жел болып тұр ғой. Сенің қолыңда күш болмай тұр ғой. Ей, сен. Жарайды, жігіттер, ренжімеңдер. Сен бар ғой, бүгін біртүрлі болып тұрсың негізі. Ренжімеңдерші, бүгін дұрыс ойнай алмадым. Неге десеңдер, кеше үйге қонақ келген. Қонақ? Сол кісілерді күтемін деп кеш жаттым. Содан кейін ау, ұйқы сұрап жүрмін бүгін. Кім келді? Бізге айтпадың ғой. Айтпақшы, ауылдан әкем келген. Қойшы, көкем келді міне. Иә. Айтпайсың ба, күтіп алатын ек қой. Адам құсап барып қолын алып шығайық кешке. Рахмет. Барайық. Онда ертең сендер келетін болсаңдар, жақсылап тұрып палау дайындап қояйын сендерге. Ноқат қойшы, ноқат, ноқат. Көкемнің жақсы көретін қымызы бар да, соны сен алып қойып жүрме. Өзім апарып бір ой әңгімені жемей қымызбен отырып береді. Жарайды, жарайды. Біз онда жүре берейік онда, Жарайды, ертең кешікпейсіңдер, иә? Жоқ, жоқ, кешікпейміз. Жоқ, кешікпейміз ғой, өзіміздің уақыт қой енді. Сен де. Жақсы. Ассалаумағалейкум. Жақсы. Сәбит, жақсы. Аман бол. Аман болыңдар. Ертең сен кешігіп жүрме, бізге айтып айтып алып. Жақсы. Жарайды, жарайды, жақсы. Бауырым, қалайсыз? Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Жақсы, жақсы. Сіз мына көрші залда ойнайсыз ба? Иә, иә. Сіз күшті ойнайсыз аға. Мен сізді әрдайым теледидардан көріп отырамын. Сіз 3 жылда 3 рет ең үздік ойыншы атағын алдыңыз. Иә, иә, бауырым. Ризамын сізге. Кешірші, ренжімеші, бірақ мен жаңа сұрайын деген мен мазаңды алсам кешір. Иә, иә. Ана екеуі коляскадан қалай тұрып кетті? А, олар менің бала кезінен бірге өскен достарым ғой. Әділ мен Маратты айтып жатсыз ба? Әділ банкте істейді. Марат базарда ет сатады, қасап. Бала кезінен бірге араласып келе жатырмыз. Қазір отбасымызбен араласамыз. Енді нағыз шынайы дос осылар. Аптасына мен үшін 2 рет келіп осылай ойнап кетеді. Отбасымызбен араласамыз дейсің бе? Иә. Сенің семьяң бар ма не? Иә, әйелім, бала шағам бар. А, оларды кім асырайды сонда? Әлде әйелің жұмыс жасай ма? Жоқ, әйелім жұмыс жасамайды, бала шағама қарайды. Мен жұмыс жасаймын. Сен қалай? А, таксовать етемін. А? Қалжың ғой аға. Аяқ киім тігемін, табандарын ауыстырамын, қолымнан не келеді барлығын жасаймын. Егер де сіз алып келсеңіз, сізге тегін жасап беремін аға. Сонда қанша табасың айына? Енді әр кезде әрқалай. Адамдар аз болса, айына бір 40 мың теңгедей шығады. Ал егер де адам көп болатын болса, айына 60 мың шығады. 60 мың теңге? Иә. Саған жете ма күнкөріске? Неге жетпейді? Кей кезде артылып қалады. Артылып қалса, әйеліміз екеуміз не істерімізді білмей, бала шағамызды алып қыдырып кетеміз. Бірақ енді қайта-қайта сұрап мазаңды алсам кешір, бірақ сен осылай жүргеніңе ренжімейсің ба? Неге ренжимін аға? Егер де Аллах маған сондай сынақ берсе, сабырлық етем, шүкіршілік етем. Бірақ бұл жағдайға қалай түстің сонда? Бағанадан бері айтып жатырмын ғой аға. Мен бала кезден спортқа қатты қызығып өстім. Таңертең спорт залға кірсем, кешке бірақ шығатын. Үйдегілердің барлығы мені спорт залдан тауып алатын. Мен тренерім айтатын, сен болашағынан зор үміт күттіретін мықты баскетболшы боласың, мықты күшті боласың, атақты боласың, әйгілі боласың деп. Мен әріптестерім күлетін, сенің бойың кішкентай, салмағың жеңіл, доппен бірге өзің түсіп кетіп жүрме деп. Өйткені мен 2 очкомен центрден допты салатынмын. Талай жоспарым болды, арманым болды, мақсатым болды. Бірақ сол өміріме қара таңбадай болып басылған көлік апаты болашағыма балта шапқандай болды. Өмір бақи спортқа қайта оралмастай арбаға таңылдым. Бүкіл армандаған арманымның барлығы бір сәттің ішінде күлі көкке ұшқан байқадым. Сол үшін әрбір күнім өкінумен өтетін. Үйдегі ата-анам, ағайын туыс, бауырларымның барлығы маған жанашыр көзқарастары менің жүрегімді, өзі жараланған жүрегімді одан сайын жаралай түседі. Үйден кетіп қалып жұмыс істейін десем, мендей бейбақты кім алсын жұмысқа? Мендей мүгедекті алмайды ғой. Сонымен өз нәпақамды табу үшін мешіттің алдына отырып қайыр сұрай бастадым. Ары бері өткен адамдардың барлығына менің бақытсыз екенімді сол адамдар ұрлап алған сияқты болып көрінетін. Мешітке кіріп шыққан адамдардың барлығына мен бұл дүниедегі ең бақытсыз адаммын, мен ең бақытсыз адаммын деп мұңымды шағумен айтып отыратын. Дәл осылай әрбір сәтім бақытсызбен өте берді. Негізінде адамдардың арманы өзгереді екен аға. Басында мен әйгілі спортшы, атақты, елге танымал, бай болғым келеді. Ал қазір түгім жоқ болса да, кедей болсам да аяғымды өмірімде бір рет бассам деген арманым осы. Бір күні мешіттің алдында отырсам, бір жігіттің келіп айтқан сөзі өмірімде түбегейлі өзгертті. Иә, әлі есімде, жұма күні болатын. Бүкіл адамдардың барлығы жұма намазынан шығып, бір-біріне жұма қабыл болсын, жұма қабыл болсын деп құттықтап жатыр. Ал мен сол баяғы бақытсыз, ішімнен қан жылап, жылап отырмын. Сол кезде жаңа жігіт келді маған. Бауырым, сен бақыт іздесең, бақыт мешіттің сыртында емес, мешіттің ішінде еді ғой деді. Қараңызшы, ана сөз менің бүкіл тұла бойымды дүр сілкіндірді. Содан иманға бет бұра бастадым. Ақ пен қараны ажырата білдім. Бір күні Құран кітаптың қазақша мағынасын оқып отырсам, ішінде Аллаға шүкір етіңдер, Аллаға шүкіршілік етушілерді жақсы көреді деген сөздерді көп кездестірдім. Оның үстіне Әл-Имран сүресінде Аллах шүкір етушілерді сыйлайды деген аятты оқыдым. Өзіңіз ойлаңызшы, аға, егер де мен осы күніме шүкіршілік етсем, бүкіл әлемдердің Раббысы адамдар емес, 18 мың ғаламды жаратқан Аллах тағаланың өзі мені сыйлайды екен. Бұл не деген мәртебе, бұл не деген қуаныш деп қатты қуанып төбем көкке жетті. Міне, осы күніме де шүкіршілік етемін. Жарайды, бауырым, шүкір деп жатсың, жарайды. Бірақ осының пайдасын қалай көріп жатсың? Алла саған не берді? Қызықсыз аға, мен аман қалдым. Мен көлік апатынан аман қалдым. Бұл бір. Сонан соң жарық дүние, жұтып жатқан ауамыз, ата-ана, бауырларымыз, соның барлығына шүкір етпейміз бе? Соның барлығы осы күнге үлкен бір берген сый емес пе? Қазір 5 уақыт намазым түгел, иманды жарым, әкешім деп еркелететін жұпар иісті сәбиім бар. Соған әрбір сәтіме шүкіршілік етемін. Ал, сенің баспанаң бар ма? Әзірше жатақханада тұрамыз. Бірақ жер алып қойдым. Алла сәтін салса, үлкен зәулім үй салам. Қазақ атамыз бекер айтқан жоқ. Адамнан сұрағанның екі көзі шығады, Алладан сұрағанның екі бүйірі шығады дейді. Әрекетін жасап жүр, Алла берекетін берер. Шүкір. Айтпақшы аға, мен уәде беріп ұмытып кетіппін. Бала шағамды қыдыртам деп уәде берген. Сол кісілерге барайын. Бір нәрсе сұрасам бола ма? Сізбен бір рет суретке түсіп алайыншы. Мен? Үйдегілердің барлығы қуанып қалатын еді. Кел, жарайды. Рахмет аға. Сіз нағыз чемпионсыз. Жоқ, бауырым, сен чемпионсың. Жоқ, сіз чемпионсыз аға. Сіз елге керексіз. Жастар сізге қарап еліктеп өседі. Сіз аман болыңыз. Біз сізді әрдайым амандығыңызды тілеп отырамыз. Жақсы аға. Мына бауырым, мүмкіндігінен шектеулі болып арбаға таңылса да, толыққанды адамнан да өзін бақытты сезінеді ғой. Ал менің жоқшылық, жоқшылық деуім мүлдем дұрыс емес. Алла тек шүкіршілік еткендерді ғана жақсы көреді ғой. Сәл болмағанда жүрегім тасқа айналып сәл. Е, Құдай, кешіре көр. Е, Құдай, кешіре көр.